Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Жаңа тоқсанның басталуымен құттықтаймын. Жаңа тоқсанға сәттілік тілей отырып, сіздерге ми қозғау деп аталатын жаңа әдісті ұсынғалы отырмын. Бұл әдіс бұрын өзіміз қолданып жүрген миға шабуыл әдісіне ұқсас. Дегенмен кішкене айырмашылықтар бар көрнекіліктерінде. Сіздерден сұрарым, каналыма жазылуларыңызды сұраймын. Әрбір апта сайын жаңа әдістер, қызықты көрнекіліктердің түрлері салынып тұратын болады. Бұл әдіс өте қызықты, жан-жақты, универсалды әдіс. Бастауыш сыныпқа да, жоғары сыныпқа да келе береді. Бұл әдістің тағы да бір ерекшелігі, бұл әдісті сіз үй тапсырмасын сұрауға, жаңа тақырыпты бекітуге, бөлімді бекітуге пайдалана аласыз. Және де топтық, жұптық, жеке жұмыстарға қолдана аласыз. Және де барлық жастағы оқушыларға емін-еркін қолдана аласыз. Өйткені кейбір әдістердің біреуі бастауыш сыныптың оқушыларына жараса, бірі жоғары сыныптың оқушыларына жарамай жатады. Және де керісінше болады. Ал енді бұл әдіске қандай көрнекілік қолданылады? Сізге мидың суреті және де жанып тұрған лампочка дейміз ғой, соның суреттері керек. Бәрі міндетті түрде ламинатталған болу керек. Өйткені ламинаттың сыртына сұрақтарын жазасыз. Жапсырып қойсаңыз да болады. Негізі ламинатталған көрнекілік ұзақ уақыт бойы сізге қызмет етеді. Мінекей әрбір пәнге байланысты, мысалы химия пәні болсын, география пәні болсын, мінекей осы көрнекілікті пайдалана аласыздар. Видеоның соңына дейін қарасаңыздар, қай пәнде қалай қолданылғаны көрсетіліп тұр. Мінекей алдарыңызда бұл физика пәнінің мұғалімі қолданған көрнекілік. Балалар әрбір лампаны алып артындағы сұраққа жауап берген кезде соңында мидың суреті қалады. Яғни әрбір сұраққа жауап беру арқылы бала миға қозғау салып жатыр деген сөз. Осылай барлық пәнге қолдана аласыздар. Сіздерге бұл әдіс тәсіл ұнады деген ойдамын. Ұнатып жатсаңыздар, лайк басып, астына комментарий жазуларыңызды сұраймын. Осы әдіс арқылы оқушыларыңыздың миына шабуыл жасай аласыздар. Өткен тақырыпты еске түсірте аласыздар. Және де белгілі бір бөлімді, болмаса жаңа тақырыпты қорытындылай аласыздар. Каналдағы жалпы салынып жатқан тәсілдер ұнайды деген ойдамын. Бұның бәрі мен өзім сабағыма қолданып жүрген әдістерімнің бірі. Барлықтарыңызға назарларыңызға рахмет. Арнаға жазуларыңызды тағы да сұраймын. Жаңа апта, жаңа сәттілігімен, жаңа жеңісімен келуіне шын жүректен тілектеспін.